сол үшін ағайындар, бұл екі жұпқа Алла субханауа тағала қайырлы берекелі ғұмыр берсін. Алла субханауа тағала ізге салихалы ұрпақ берсін. Баған айтып кеттік, отбасы құрудан мақсат бұл ізге ұрпақ сүйу. Ізге ұрпақ сүйу. Ұрпақ деген нәрсе Алла субханауа тағаланың адам баласы үшін берген ең ұлы нығметі еді. Міне қазір бауырларымыз үйленіп жатыр, келініміз тұрмысқа ұзатылып жатыр. Ата-аналар қандай қуанып жатыр да? Бұл қуаныш та. Алла субханауа тағала Құран-ы Кәрімде "Яхабу лимен яшау инаса ва яхабу лимен яшау зукур". Алла субханауа тағала кімге қаласа ұл, кімге қаласа қыз сыйлайды дейді. Кімге қаласа екеуін де сыйлайды. Кімге қаласа ешқайсысын бермейді дейді. Қарап тұратын болсақ, отбасыдағы ең ұлы бір нығметтің бірі бұл перзент нығметі екен. Отбасыдағы ұлы нығметтің бұлы бірі бұл перзент нығметі екен. Ал сол перзентке әрбір ата-ананың шүкірлігі сол перзенттің тәрбиесіне қарау екен. Перзентті иманды, салихалы етіп өсіру екен. Бірде Умар ибн Абдул-Азиз деген патша өмірден өткен халифа. Ислам тарихында бұл кісіні 5-ші әділ халиф деп мойындаған. Бұл кісі өлім төсегінде жатқан уақытында жанына бір туысқаны келеді. Оған жанашырлығын білдіреді. Әй Умар, әй момындарың әміршісі, сен сырқаттанып жатсың. Егер сен бала шағаңды осындай халде тастап кететін болсаң, бала шағаң қиналып қалады ғой. Өйткені бұл кісі халифа болғанымен өзіне дүние жинамаған екен. Халифа болудан алды бұл кісі өте дәулетті, өте бай болады. Дүниесі көп болады. Алайда халифа болғаннан кейін барлық дүниесін садақа қылып жібереді. Тіпті өлім төсегінде жатқан уақытында ол кісіде ешқандай дүние болмайды. Соны көріп тұрған досы, туысқаны жаны ашып келіп айтады ғой. Әй момындардың әмірі, әй Умар дейді. Сен балаңды былай тастап кетпе. Ертең бала шағаң қиналып қалады. Біреудің қолына қарап қалады. Сен керісінше бала шағаңа мені немесе біздің әулеттен болған бір өзің ұнатқан бір адамды таңдап бала шағаңды соған тастап кетсей дейді. Бала шағаңды былай қинап қоймайсай дейді. Сонда жаңағы Умар Алла разы болсын күледі жаңағы кісіге қарап. Мен баламды саған да қалдырмаймын. Және де өзімнің отбасымнан болған ешкімге де қалдырмаймын дейді. Менің балам екі адамның бірі дейді. Балам иманда тақуа, Алладан қорқатын перзент дейді. Немесе ол Құдайдан қорқпайды дейді. Егер менің балам Құдайдан қорқпайтын болса, онда менің қалдырған дүниемді дұрыс емес жолдарға сарыптап, оның берекесін қашырады. Оны текке шашып тастайды. Мен оны қаламаймын дейді. Ал егер де менің перзентім иманды, салихалы болатын болса, Құдайдан қорқатын болатын болса, онда мен қорқпаймын дейді. Өйткені Алла субханауа тағала ізгі салихалы құлдарын өз қамқорлығына алады деген аятты оқиды. Және соның жалғасында мына аятты оқиды. وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. Алла субханауа тағаладан кім шынайы түрде қорқатын болса, Алла тағаланың әмірін орындап, қайтарған нәрседен толықтай қайтатын болса, оған қандай сыйлық? Егер басына бір қиын, бір ауыр күн түсетін болса, Алла субханауа тағала оған шығатын жол көрсетіп қояды. Және де өзі ойламаған жерден оған рызық несібе беріп қояды дейді. Осы жерде қарайтын болсақ, осы аятты оқиды. Егер менің перзентім салихалы, Құдайдан қорқатын перзент болса, онда менің балам аш қалмайды. Алла субханауа тағала оны аш қалдырмайды. Алла субханауа тағала оған рызық несібе беріп қояды дейді. Қараңыздар, бұл жерде шығатын нәрсе ағайындар, ата ананың балаға беру керек болған ең ұлы нәрсесі бұл дүние емес, бұл тәрбиесі екен. Оны иманды қылып тәрбиелеу керек, оны Құдайын таныту керек, пайғамбарын таныту керек, ата-ананы құрметтеуді, үлкенді құрметтеуді, көршіме дұрыс қарым қатынаста болуды, кісіге ізет көрсетуді барлығын үйрету керек. Умар ибн Хаттаб, Алла разы болсын, айтады ғой, адам баласының
Баласына қалдырған ең үлкен нәрсесі, байлығы бұл оның тәрбиесі деді. Адам баласының балаға қалдырған ең ұлы байлығы дүниесі оның тәрбиесі деді. Егер де бала тәрбиелі, иманды болатын болса, Алла субханаһу ва тағала оған қалған нәрсенің барлығын беріп қояды. Қазақта сөз бар ғой, әкенің дүниесі балаға дүние болмайды дейді. Бір әкенің балаға берген тәрбиесі сол баланың бойындағы нығметтердің жалғасуына себеп болады. Сол үшін дінімізде бала тәрбиесіне қатты көңіл бөлген. Әл-Мәруа, Алла Тағаланың қонақтарына жүйелі әрі сапалы қызмет көрсету біз үшін үлкен абырой.